Алмасты шақырыңызшы үйдегідей еркелетіп. Алмашок, қайдасың келе? Алмашок? Әсемок. Алмашок, Әсемок екен бұл кісілерді. Әсем ханым, саламатсыз ба? Қош келіп жатсыз. Күйеу балаңыздың есімі? Ерген. Ерген қайда? Күйеу бала. Осы үйдің ұлы ол да. Е, ойбай, мынау бас құдағи құда құсап. Кімнің тойы? Ағамның тойы. Аға. Ағасының тойы құтты болсын. Бүгін 60-қа толған жігітке сұрақ қояйын деп тұрмын. Алмас кімнің баласы? Атасының баласы. Кімнің баласы? Әбісейіттің баласы. Кімнің баласы? Менің балам. Тө, мына кісі. Әйелінің айтқанын тыңдай салғандай ақ. Мен риза болдым. Атасы мен енесін осылай сыйлайтын келіндер көп болсын деген ниетім ғой. Қыздарына да рахмет, күйеу балдарына вообще рахмет. Тік аяқтан тік тұрып төрде отыр. Мың алғыс әке баққаның үшін. Рахмет, рахмет. Міне, енді осы әулеттің ерке қызы ғой. Көке, неғып тұрсыз, көке? Бармайсыз ба? Күйеу бала, күйеу бала. Осы үйдің келіні ағам деді ғой, білмеймін ғой енді. Осы үйдің қызы ғой, қалжыңдап жатырмын. Көре алатындар шапалақ ұрып жатыр, е? Байқадыңыздар ма? Әне! Қанат молодец. Жаным, Қанат. Ота құрғандарыңыз қанша болды? 5 жыл. 5 жыл. Сіздерге? Көке, неше жыл болды? Құдеке? Ау. 17 жыл. 17 жыл. Бәрі қалжың, той құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін. Қанша уақыт кетті салонға? 2-ден 5-ке дейін. 2-ден 5-ке дейін. Сізде? 1 сағат. 1 сағат, 2-ден 5-ке дейін 1 сағат. Түк істемепті ғой десек. Так, сізге газде істейді екен. Значит, бай бұл кісілер. Ақша ба, мен мана тойханадан ақ білдім ғой мен уже. Ақшасы бар екен. Алмастың өзі тәкаппар ғой кәдімгідей. Әрең амандасып жүр ғой. Алмас. Жасұлан красавчик қайда? Рахмет. Жасұлан қайда? Жаңа красавчик қайда? Аха! Сіз ба? Кеңіз. Өз шешеді бәрін. Бәрін. Алыңдар дегенде аласыңдар, алмаңдар дегенде алмайсыңдар. Иә, солай. Дұрыс па, аға? Солай шығар. Солай шығар деген несі? Қайнағасы бір жағы досы. Әйеліңізден сұранбайсыз. Досым жоқ. Вообще, осында ма? Иә. Аты кім? Еркүл. Тұр деп айта аласыз ба? Тұр. Ойбай. Ақырын. Ақырын айтсаңыз да тұрады ғой. Жеңше қайдасыз? Өзінен сұрайыншы. Че-то сомнением бар менің бірдеңеге. Не то. Саламатсыз ба, әпке? Ағам сізден сұранбайды ғой. Түсінікті. Түсіндім мен уже, бірдеңені түсіндім. Миыма келді уже. Рахмет. Мысалы, аға, сіз сұранбайсыз ғой? Түсінікті уже. Сұранбаймын дейді. Сіз де сұрамайсыз. Сұрамаймын. Молодец. Сен сұранасың ба, Алмас? Сұранбаймын. Алдамай ақ қойшы енді. Жеңше, қайдасыз? Жеңге қайда, Алмас аға? Складта жүр ма? А, түсінікті. Складта қызмет жасап жүр енді, келін түсінесіздер. Ау. Сен сол үшін айтып жүрсің ғой мынау. Негізі әйелі складта болғаннан кейін сұранбаймын деп жыртылып жатыр. Ассалаумағалейкум, көке. Есіміңіз кім болады? Талғат болады. Талғат, міне, пожалуйста. Талғаттың Каспий Голдында миллион бар. Бар, бар. Кім боласыз шаңыраққа? Әбісейіт ағаның жиені боламын. Жиені боласыз. Қайда тұрасыз? Байсеркеде. Мә, бәсе Байсерке тұрады енді. Миллионы бар адам стан шымалғанда тұрмайды ғой. Әйеліңіз осында ма? Осында. Тоқал аласыз. Алам. Қорықпай айтасыз. Байысам алам. Айттым ғой өзің, байысам. Ақталма, ақталма, көке. Жеңше, тұр деп айтыңызшы, ағам секілді духың бар ма? Тұршы орнынан. Тұршы. Өтініш. Саламатсыз ба? Тоқал алып бересіз ба? Алып берем. Қашан? Байсың. Армандар орындалсын, аға. Ниет қабыл болсын. Ағам алмайды, мысалы, қараңыз. Аласыз ба? Бұйырса. Складта қой деймін әлі. Аласың ба? Алам. Складта жүргенде сөйлеп сөйлеп қалшы өйстіп әдемілеп. Ай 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 ақ сәулем, сен де менің аңрым. Қой, андай андай деген ән жоқ қой. Сізге сұрақ, бір сұрақ, оңай қиын. Оңай. Оңай сұрақ, ешкім көмектеспесін. Әйеліңіз бар ғой? Бар. Аты кім? Зәуір. Дұрыс. Жиеннің әйелімін. Жаңа миллион. Иә. Сен күйеуің ба жаңа миллионы бар? Ә, саған жүріңіз. Әпкетай, жүріңіз. Байларды жақсы көрем. Жүріңіз. Әннің аты? Сен барсың тек менде, келмейтін шектеуге. Жадырап көктемде, нұрыңды төккенде, бол жанымда. Әңгіме жоқ сізге. Енді ақшасы көп, ән жаттамағанда не істейді бұл кісілер? Девочка из города Караганда, жымиясың мен қарағанда, сен дегенде жүрек соғады, ойнағандай барабанда. Әңгіме жоқ. Қайдан келді тойға? Грестен. Гресте тұрасыздар ма не бәрің? Приздің бәрін Грестегілер алып баратыр ғой. Достар. Жүріңіз, есіңізге түсті ма? Жүр. Енді есіңе түс. Рахмет. Ал кет. Ұмытып қалдың ба, жүр. Қандай? Достарым менің золотой. Дұрыстап. Достарым менің золотой. Бауырларым бар дорогой. Башыркын ғажап қой. Жүрегім менің молодой. Достарым менің золотой. Бауырларым бар дорогой. Башыркын ғажап қой. Молодцы, дай пять. Молодец. Жиені, молодцы. Дұрыс. Келесі. Жеңгесі боламын. Міне, бұ тақ тоқ етіп күшті сөйлеп тұрсыз. Қайдан келдік? Қаскелеңнен. Уф, әйтеуір Грестен емес екенсіз ғой. Қаскелеңнен де алсын деп жатырмын да президенті. Ал кеттік, өлеңнің аты? Солай да солай қарағым, 30-дан асып барамын. Ой, ары қарай кешіріңіз. Білмейсіз ба не? Неге? Қаскелеңнің қай районы? Киіз Алмалы бақ. Киізде десеңізші, киізді білемін ғой, ана бүйтіп нелер тұра ма, түйелер тұратын жерден кіріп кетпейсіз ба? Білемін, уже пробка бітетін жер ғой. Рахмет. Ауылдасым болған үшін беремін ғой. Ау. Қай жақтікі болдыңыз? Мен ба? Ауылдасыңыз деп тұрған жоқпын ба? Иә, жаңа. Тәте, қуанғаныңыз үшін кеттік! Тәте, келіңіз ортаға! Рахмет. Осы екеуінің қайсысы ұнады, соны алып қалыңыз, мен біреуін алып қаламын. Құтты болсын! Точно, Әбілсейіттің туысқан емессің, гарантия. Сондай ма? Ұлымын. Ұлымын? Әбілсейіттің ұлы табылды. Алматы қаласы Бесағаш ауданында. Сіз білетін бе едіңіз, ұлы бар екен? Білем, білем. Ұқсайсыздар. Кеңіз. Өлеңнің аты? Қайрат Нұртаспен не жүрек. Айтыңыз. Шапалақтап. Нені? Не жүрек. Қой, сұрақ та қоймай ақ қояйыншы сізге. Рахмет. Кім боламыз? Айсара ұқсап киініп алыпсың ғой. Ау. Ағаның достарынан. Ағаның достары, мән, қандай достармен араласасыз? Жап жассыз ғой, құтты болсын. Коллектив емессіз ба? Ау. Жастармен дос болуға болмай ма? Өзіңіз білесіз, аға. Дос. Қандай? Жан дос. Қай жылғысың? 88. Сіз? Разница бар, е? Бар, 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 бар. Енді болады ғой енді, стаж бар ғой. Олжеке, ассалаумағалейкум. Қандай досы? Коллектив. Газде істейсің ба? Иә. Бәсе, қарның газге толып кеткен ба бірдеңе сен? Бар бірдеңе. Қош келіп жатсың. Мә, апорттан киінесіз ау деймін, е? Екеуі бірге базарлаған. Сенікі маған ұқсамасын, менікі саған ұқсамасын деген көйлек киіп алған екеуі. Білініп қалмасын деген ғой, білініп тұр бірақ. Рахмет. Анау аудан мектебіне завуштар кіріп келеді ғой. Сүйемін сені, дара, дара. Мен білем, мен негізі бірдеңені білетін адаммын. Сондайда жұмыс істейсіз ба? Иә. Қай жерде? Жамбыл орта мектебі. Мектебі ма? Мектепте сөйтіп сөйлейсіз ба? Балалар деп. Жоқ, ағылшынша сөйлеймін. Ағылшын пән мұғалімі ма? Yes. Шапалақ ұрып қойыңыздар. Ағылшын пән мұғалімі осы тойға атсалысайын деп отыр. Енді қазақша айтайын, бірінші аға, мына кішкене, кішкене. Тәкаппарланбай тұрсаңызшы. Ас. Кешудің қыздары қайда баратыр? Бұрынғы состав. Асықпа, асықпа, жаным, асықпа. Да, айтпай ақ қойшы. Асықпа. Арман. Сіздікі дұрыс. Не айтсаң да, сенде өйткені 1 350 000 теңге бар. Ойнама шыққадам, шыққадам. Ойнадым, шікітім, шікітім. От, нарың. От, от, жанарым. Опа, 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 опа. Бар. 30-дан асып бара. 30-дан асып барамын. Білмеймін. Осы баланы шығарып жіберші, маған ұнамай жатыр. Өзіңсің жаным. Өзіңсің жаным деген ән қандай ол? Қандай ән бар саннан? 30-дан асып бара. 30-дан асып барамын. 80-нен асып барамын. 6,5 7. 6,5, 7,5. 8,5. Қой. Приз әкеші, приз берші маған. Қызыл өрік. Қызыл өрік. Жылтыр көйлек. Бар ғой, бар, бар. Бұл кісіде бар, бәрі, ақша бәрі. Тымақ. Колготки. Колготки. Лосина. Бір. Галюш. Галюш. Братан, көмектеспеші, Алмаз. Кім, братан? Қойшы, отыра берші, ішіп жатыр ма? Ішші. Араласпасай біреудің өміріне. Ал. Шуба. Шуба. Женский куртка. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to